Осы тұста тілшіміз Жандос Жұмабекұлымен тікелей эфирде тілдесудің реті келді. Жандос, армысыз? Армысыз, жансая. Жандос, айтыңызшы, апат құшағында қазір... болған арыс тағы бір түнді өткерді. Қала ішінде ғана емес, штабтарда да толасы жұмыс жүрген болар. Ендеше ақпараттарды өзіңізден білсек дейміз қазір. Рахмет, жансая, армысыздар, ардақты ағайын. Арыстағы апаттан зардап шеккендерге қолдау білдіріп жатқан ағайынның қарасы өте көп. Көбі осында келіп лагерлерде халықпенен, тұрғындармен кездесу өткізіп жатыр. Мәселен, кеше күні бойы осындағы облыстық бас жедел штабқа еліміздегі партиялардың жетекшілері, депутаттар, қоғам қайраткерлері, зиялы қауым өкілдері, түрлі үкіметтік емес ұйым мүшелері, азаматтық қоғам мүшесінің өкілдері, сондай-ақ өнер жұлдыздары да келді. Олардың барлығы осы жердегі штабтың жұмысымен танысып, тұрғындармен кездесіп, оларға қандай көмек керек, қандай мәселе туындап жатыр, соның барлығымен танысып, ортақ шешім қабылдауға әрекет етті. Жалпы қазір Қорғаныс министрлігі, төтенше жағдайлар комитеті, облыс әкімдігі, сонымен қатар штаб мүшелеріменен осы арыстағы жағдайға байланысты көптеген ауқымды шаралар қабылданып, жұмыстар жүргізіліп жатыр. Қазір арыстағы апат болған аймақта апаттың орнын залалсыздандыру, қирандыларды жинау, түрлі санитарлық жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ауру сырқаулар, малдың өлексөлері, тағы да қандай жағдайлар орын алды мысалға сол жерде. Соның бәрін тазалап, дезинфекция жұмыстарын жүргізіп жатыр. Осы мәселеге байланысты парламент мәжілісінің депутаты Азат Перваш Мырза да осында келген болатын. Біз де ол кісінің пікірін жазып алдық. Сапёрлар жүр екен, бұл өте маңызды. Себебі жолы бойы бірінші не көрдік, ана жатқан жиналған біраз жарылған нелер, ракеталар жатыр екен, снарядтар жатыр екен. Біздің осы әскерлерімізге, сапёрларымызға ерекше алғысымды мен білдіріп отырмын. Расында мынандай жағдайда қызмет ету деген үлкен ерлік керек. Иә, сонымен қатар өздеріңіз білесіздер, бізде Түркістан облыс әкімдігінің жанында Түркістан корпоративтік әлеуметтік қорында арнайы шот ашылған болатын. Оған осы уақытқа дейін еліміздің барлық аймағынан жомарт жандар, қалталы азаматтар, қол ашық кәсіпкерлер өздерінің қолдарынан келгенше қаржылай демеу білдіріп жатты. Ал дәл бүгінгі күні сол қорға түскен қаржының жалпы саны 600 миллион теңгеге жетті. Әлі де жалғасып жатыр. Жансая, мендегі бар ақпар осы. Рахмет, Жандос, алдағы сағаттарда өздеріңізден тың жаңалық күтетін боламыз. Байланыста болыңыздар. Естеріңізге сала кетейік, дәл қазір Түркістан облысынан бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Жандос Жұмабек.